Елімізде Маск атты музыкалық шоудың басталуына 10 күн қалды. Әлемнің 50-тен астам елінде танымал болған бағдарлама Хабар телеарнасында эфирге шығады. Бұл шоу бірнеше жыл бұрын оңтүстік Кореяда пайда болған. Бағдарламаның жанкүйерлерімен Сеулдегі тілшіміз Владислав Цой кездесті. Жексенбі кеші. Мындаған оңтүстік кореялықтар үйіне асығып барады. Себебі бірнеше сағаттан кейін NBC телеарнасында Маска шоуы басталады. Алғашқы бағдарлама 2015 жылдың сәуірінде эфирге шықты. Және әлі күнге дейін оның рейтингтері өте жоғары. Қатысушылар Масканы алып тастағанда бұл әйгілі актер немесе әнші екені анықталғанда, сіз бұл бағдарламаның не үшін жасалғанын түсіне бастайсыз. Қатысушылар маска киіп дауыстарын сөйлеу мәнері мен әдеттерін өзгертеді. Соның арқасында әнші талантын жан ақырынан көруге болады. Мен де бағдарламаға қатысқым келеді. Адам сахнаға шығып ән айтады. Мен маскасында кім жасырылғанын білгім келеді. Сондықтан мен орындаушының дауысына назар аударып, мұқият тыңдаймын. Оңтүстік Кореядағы шоудың атауы біршама ұзын, бетін жасырған алаяқ король деп аталады. Кореялық кейіпкерлер жануар, жеміс немесе көгініс кейпінде жүреді. Кореялық шоуға 14 кейіпкерлер қатысады. Көбіне олар кәсіби әншілер. Арасында әлемде танымал артистер бар. BTS әншісі Чонгук та қатысты. Ал рок-музыкант Хайюну өз дауысының кен диапазонын көрсетті. Және оны ұзақ уақыт бой ешкім таныған жоқ. Кастингтік бағдарламалар өте көп болды, бірақ олардың арасында маска шоуы қатысушысының аты жөнін құпия сақтауымен ерекшеленеді. Қазақстан маска шоуы көрсетілетін 55-ші елге айналды. Кореядағыдай оның 14 қатысушы бар. Олардың екеуі алтын адаммен көбелек маскасын киіп шығатыны белгілі. 21 наурыз күні сағат 19:15-те Хабар телеарнасында маска шоуын жіберіп алмаңыз. Владислав Цой, Ольга Лян, қорытынды жаналықтар, оңтүстік Корея.